Бүгінде қаланың 99% көгілдір отымен қамтылған, ал 2025 жылға дейін бұл межені 100%-ға жеткізу көзделіп отыр. Шаһардың қай аудан тұрғындары көгілдір отынға зәру? Көзделген мақсаттың орындалуы үшін қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Тілшіміз Жанар Ғаниқызы айтып береді. Алматы әкімдігі 2025 жылға дейін тұрғындарды 100% газбен жабдықтау бағдарламасын қабылдаған. Діттеген мақсатқа қол жеткізу үшін қажетті жұмыстар қарқынды түрде жүргізіліп жатыр, дейді мамандар. Мәселен, бүгінде банк демеуімен арнайы бағдарламалар қарастырылып, 70-тен астам жағдайы төмен отбасына газ құбыры тартылған. Ал қалаға соңғы қосылған кейбір ықшам аудандарда магистралдық желілердің жоқтығынан тұрғындар көгілдір отынға қол жеткізе алмай отыр. Бірақ аталған бағдарлама аясында бұл мәселенің шешімін таппақ. Алматы қаласын толық 100% газбен қамтамасыз ету 2025 жылға дейінгі жоба болып есептеледі. Енді бүгінгі таңда 99% уже газ құбырына қосылған, газ құбырлары жүргізілген. Ал шаһарды көгілдір отынмен қамтамасыз етуге жауапты мекеме Қазтрансгаз аймақ әр 5 жыл сайын инвестициялық бағдарлама әзірлейді. Соның аясында 2017 жылдан бері 76 шақырым ескірген құбыр ауыстырылып, 266 шақырым жаңа газ құбыры жүргізілген. Мекеме басшысы көгілдір отынға зәру тұрғындар өздері хабарласып, өтінім тастайтынын айтты. Олар қала әкімдігімен бірлесіп, қажетті шаралар қабылдайды. Өтініштерді қабылдап, сол мәселелерді шешу мақсатында барлық жұмыстар жасалып жатыр. Көрсеткішті 100%-ға көбейту үшін газдандырылған тұрғындарды жаңадан бағдарламалар қабылдап, сол мақсатта жұмыс жасаймыз. Бүгінде қала тұрғындарының тек 1%-на ғана көгілдір отын қол жетімсіз, яғни 1848 үйге газ құбыры кірмеген. Бұл мәселе 2025 жылға дейін толық шешімін табатын болады. Жанар Ғаниқызы, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.